Қытайдың Сетин Групп компаниясы энергетика және мұнай химиясы өнеркәсіп саласындағы жобаларды бірлесіп іске асыру үшін қазақстандық әріптестермен 5 коммерциялық құжатқа қол қойды. Бұл туралы компанияның басқарма төрағасы Джу Хэсин Қазақстан президенті Қасым Жомарт Тоқаевпен өткен кездесу кезінде айтты. Келісімдердің жалпы құны 1 миллиард 600 миллион доллардан асады. Мемлекет басшысы Сетин Групп компаниясы Қазақстанның сенімді инвестициялық серіктесі екенін атап өтіп, кәсіпорын жұмысына табыс тіледі.